Солтүстік Қазақстан облысының да әкімі ауысты. Бұл қызметке Құмар Ақсақалов тағайындалды. Оны облыс активіне президент әкімшілігінің басшысы Әділбек Жақсыбеков таныстырды. Мемлекет басшысының ұсынысын мәслихат депутаттары бірауыздан мақұлдады. Құмар Іргебайұлы мамандығы бойынша инженер-механик. Еңбек жолын Кеңшардың бас инженерінен бастаған. Қостанай облысына қарасты Меңдіқара және Таран аудандарын басқарған. Жамбыл облысы әкімінің орынбасары, Нұр Отан партиясының хатшысы сынды түрлі лауазымдық қызмет атқарған. Соңғы жылдары президент әкімшілігі басшысының орынбасары болды. Елбасымызға алғысымды білдіремін. Осы залда отырған біраз азаматтармен таныспын. Біраз азаматтарды білемін көптен бері. Сондықтан алда тұрған елбасының үлкен мақсаттарын бірге адал қызмет етіп, бірге мақсатқа жетуге дайынмын.